Аймақ жаңалықтары. Қазақстандықтар жалпыға бірдей декларациялауға 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен көшет. 2021 жылы басталған міндеттеменің үшінші кезеңі басталады. Заңды тұлғалардың басшылары мен құрылтайшылары және жеке кәсіпкерлер мен олардың жұбайлары белгіленген тәртіп бойынша өздері жайлы толық мәліметті ұсынулары тиіс. Осы санаттағы азаматтарға қойылатын талап қандай? Қарақат Жақсылық қыз айтсын. Үшінші кезең бойынша жалпыға бірде декларациялы тәртібінің негізгі талаптары туралы облыстық мемлекеттік кірістер департаменті арнайы кездесу өткізіп түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Кездесуге келгендерге толық ақпарат берілді. Ал декларацияны мына санаттағы азаматтар тапсыру керек. Үшінші келден ағымдағы жылдың бірінші қаңтарынан басталды. Декларацияны заңды тұлғалардың басшылары мен құрылтайшылары, дара кәсіпкерлер, сондай-ақ олардың жұбайлары тапсырады. Бұл ретте әрекетсіз және қызметін тоқтатқан тұлғаларда қолданылады. Жеке кәсіпкерлер тұрғылықты жері бойынша мәліметтерді тапсырады. Ақпаратты дер кезінде өткізбегендер үшін жауапкершілік қарастырылған. Мәселен, декларация бірінші рет ұсынбаған үшін ескерту беріледі. Ал оны елемей бір жылдың ішінде қайтадан бұзушылық анықталса, 51750 теңге мөлшерінде айыппұл салынуы мүмкін. Деректер толық әрі анық болмаса, ескертуден бөлек 10350 теңге көлемінде айыппұл қарастырылған. Кәсіпкер немесе заңды тұлға қызметі тоқтап тұрғанына қарамастан мәліметтерді тапсыруға міндетті. Азаматтар шетелдегі активтерін, жылжымалы және жылжымайтын мүліктерінде көрсетілуі тиіс. Жалпыға бірдей декларациялау жүйесі барлық азаматтардың активтері мен міндеттемелері туралы декларация беруінен тұрады. Шетелдегі жылжымайтын мүлік және көлік, шетелдік банктегі 3,5 миллион теңгеден жоғары ақша, ол 1000 айлық есептік көрсеткіші, шетелдік компаниядағы қатысты үлесі, бағалы қағалдар, цифрлық активтері, биткоиндар және тағы басқалары, басқа тұлғалар мен нотариалды куәландырылған қарыз шарттары, сонымен құны 3,5 миллион теңгеден асатын басқа да мүліктер, ол ана қалауы бойынша мәдени құндылықтар, зергерлік бұйымдар, асыл тұқымды жануарлар және тағы басқалары. Жалпыға бірдей декларацияның басты мақсаты көлеңкелі экономиканы қысқарту. Декларация жайында ақпаратты азаматтар салық төлеуші кабинеті, электрондық үкімет веб-порталы, е-салық азамат, халық, банк, центр кредит мобильді қосымшалары арқылы немесе қағаз нұсқасында ағымдағы жылдың 15-ші қыркүйегіне дейін тапсырулары керек. Ал 2025 жылдан бастап барлық азаматтар жалпыға бірдей декларациялау тәртібі бойынша мемлекеттік кірістер органдарына мәлімет беруге міндеттеледі. Қарақат Жақсылық қызы, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.